Тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Қазақстан президенті төрағалығымен Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалалары және облысы әкімдерінің кеңесі өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев еліміздегі әлеуметтік экономикалық тұрақтылықты және мемлекеттік бағдарламалардың дәйекті түрде жүзеге асырылып жатқанын атап өтіп, кейбір бағыттар бойынша жұмыстарды жандандыру қажеттігін айтты. Басқосу барысында мемлекет басшысы экономиканың өсімін, инвестиция тарту ісін қамтамасыз етуге, әлеуметтік тұрақтылықты нығайтуға, өңірлердегі инфрақұрылымдық және экологиялық өткір проблемаларды шешуге, су тасқынының алдын алуға, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын және әлеуметтік саланы қамтамасыз етуге, сондай-ақ көктемгі егіс жұмыстарына дайындық және оны жүргізу жұмыстарын ұйымдастыруға бағытталған бірқатар тапсырма берді. Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ақш елшісі Уильям Мозерден сенім грамотасын қабылдады. Салтанатты шара әуелі қос елдің әнұраны орындаумен басталды. Кейін мәртебелі мейман президентке сенім грамотасын тапсырып, ресми түрде қызметіне кірісті. Уильям Мозер ақштың Қазақстандағы елшісі болып өткен айда тағайындалған еді. Дипломат әр жылдары ақш мемлекеттік хатшысы көмекшісінің орынбасары, ақштың Украинадағы елшілігінің кеңесшісі қызметін атқарған, сондай-ақ Молдовадағы елші болған мәртебелі мейман Қазақстанға 20 жылдан кейін қайта оралып отырғанын айтады. Осы аралықта біздің ел Орталық Азиядағы ең беделді мемлекетке айналғанын тілге тиек етті. Одан бөлек Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемде бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтауға қосқан үлесін ерекше атап өтті. Сенім грамотасын Біз Нұрсұлтан Назарбаевтың стратегиясын жоғары бағалаймыз. Ядролық қарудан бас тарту туралы бастамасы әлемдегі бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтап қалуға бағытталған үлкен қадам деп санаймын. Қазақстан Орталық Азияда көш ілгері дамып келе жатқан және әлемдік аренада өзіндік орны бар мемлекет. Өзгеде жаңалықтар. Елордадағы жол апатынан зардап шеккендердің үшеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Олардың өздігінен демалуы қиындаған соң тыныс алу аппаратына қосылған. Қалалық нөмірі 2-ші аурухананың бас дәрігері Иван Лидің айтуынша, қазір олардың жағдайы тұрақты көрінеді. Науқастардың жағдайын білу үшін медициналық мекемеге қала әкімі Бақыт Сұлтанов пен денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов арнайы келді. Олар әр азаматтың жағдайымен жеке-жеке танысып, қажетті көмектің барлығы көрсетілетінін айтты. Бізге мәлім болғаны, кешегі көлік оқиғасы орнынан нөмір 2-ші ауруханаға барлығы 29 жолаушы жеткізілген. Трое человек у нас находится в тяжелом состоянии сейчас в отделении реанимации. Үш адам жансақтау бөлімінде, тағы екеуі хирургияда жатыр. Кеше өмірлеріне қауіп төнген соң 5 науқасқа шұғыл операция жасадық. Тағы бірнеше операция жасау жоспарланып отыр. Қазір барлығының жағдайы тұрақты. Автобус жүргізушілері белгіленген бағыт бойынша жолға шықпас бұрын міндетті түрде медициналық тексеруден өтеді. Атап айтқанда, мамандар күн сайын таңғы 5-тен бастап олардың қан қысымын өлшеп, ішімдік ішкен-ішпегенін анықтайды. Егер жүргізушінің денсаулығы сыр берсе, оның рөлге отыруына тыйым салынады. Мәселен, бүгін Елордадағы нөмірі 1-ші автобус паркінің 2 жүргізушісі қан қысымының жоғарылап кетуіне байланысты жұмысқа жіберілген жоқ. Айта кетейік, қазір бас қалада 8 автопарк жұмыс істейді, оның біреуі мемлекет есебінде болса, қалған 7-еуі жекенің қолында. Оларда барлығы 1700 жүргізуші штатта. Таңғы сағат 4:30-нан басталады, тұрамыз, дежуркамыз бар, развозка дейді, алып келеді, шірген. Одан кейін ары қарай өзіміз жаңағы медиктен өтеміз, путевка аламыз. Автобусты қарап шығарамыз, механиктен печатын бастырамыз, содан линияға шығамыз. Оралда жыл басынан бері жолаушылар тасымалдайтын көліктердің қатысуымен бір жол көлік оқиғасы тіркелген. Оқиға болған жерде бір адам қаза тапты. Былтыр өңірде автобус жүргізушілерінің жолда жүру ережелерін сақтамау салдарынан 11 жол көлік оқиғасы болып, 7 адам ажал құшты. 15 адам әртүрлі дәрежеде дене жарақаттарын алды. Қайғылы жағдайлардың алдын алу мақсатында жедел шаралар жиі өтіп тұрады. Дегенмен, жолаушы тасымалдайтын көліктердің арын басы оңай болмай тұр. Мәселен, тек соңғы 2 айда 187 әкімшілік құқық бұзушылықты анықтап, жүргізушілерге тиісті шара қолдандық дейді полицейлер. Бұзушылықтар көп, әртүрлі деп айтуға да болады. Ұялы телефонмен масқарап, манаға арнайы өтетін техникалық байқодан өтпеуі, манаға қиылыстарда бағдаршаның тыйым салынған белгілеріне өтіп кетеді. Облысымызда стационарлық бекеттерде тексеріліп, жүргізушілер қала бойынша жол-патрульдік полиция қызметкері сол жолаушылар тасымалдайтын жүргізушілер бұзушылық жасаған жағдайда тиісті шара қолданып отыр. Енді әлем жаңалықтарынан Иранда төпелеп жауған нөсер жаңбыр соңы су тасқынына ұласты. Салдарынан 23 адам қаза тауып, 200 тұрғын жарақаттанған. Өзендер арнасынан тасып, қалалар мен ауылдарды су басты. Тасқын мен лай көшкіні жолдар мен мыңдаған үйді шайып кетті. Ел билігі тұрғындарды алдағы күндерде тоқтаусыз жаңбыр жауатыны және ел астанасы Тегеранда да су тасқыны болуы мүмкін екенін ескертіп отыр. Топан су астында қалған Перуде шіркеу опырылып түсті. Ақпарат көздерінің хабарлауынша апаттан 9 адам қаза тапты. Одан бөлек ондаған тұрғын жарақат алды. Ғимарат қирағанда адамдар ішінде ғибадат жасап отырған. Елде толассыз жауынның тоқтайтын түрі жоқ. Синоптиктер жауын-шашын келесі аптаға дейін жалғасады деп болжап отыр. Табиғат апатынан шамамен 13 мың адам зардап шекті. 51 тұрғын мерт болды. Көшелер өзенге айналып, жолдар бұзылып жатыр. Жергілікті билік Перудің 650-ден астам елді мекенде төтенше жағдай режимін жариялады. Африкада Идай дауылынан зардап шеккендер саны 2 миллионға жуықтады. 686 адам көз жұмды. Естеріңізде болса, сағатына 170 шақырым жылдамдықпен соққан жел Африканың 3 мемлекетінде ойран салған еді. Атап айтқанда, жағалаудағы Мозамбик, Зимбабве мен Малави елдері алапат дауыл астында қалды. Әсіресе Мозамбиктің Бейра портына келген шығын орасан зор. Циклон кесірінен порт қаланың 90% жойылды. Үйлер қирап, электр желілері үзіліп, ағаштар тамырмен жұлынған. Ондаған мың адам қауіпсіз жерге көшіріліп, ел аумағында төтенше жағдай жарияланды. Биыл Наурыз мейрамы Канада елінің тарихында алғаш рет ресми түрде тойланды. Көктемнің шуақты мерекесін думандатып өткізу үшін Торонто қаласына 400-ден астам қазақстандық пен жергілікті іскер топ өкілдері және қоғам белсенділері жиналған. Олар қазақ дастарханынан дәм татып, ұлттық ойындарды ойнады. Сондай-ақ Канадада тұрып жатқан қазақстандық талантты жастардың концерттік бағдарламасын тамашалап, өнерлеріне тәнті болды. Еліміздің Канададағы елшісі Ахубиб Камалдинов Наурыз мейрамының маңыздылығына тоқталып, оның бірлік пен берекенің, татулық пен тоқшылықтың белгісі екенін атап өтті. Сонымен қатар, сол мемлекетте білім алып жүрген отандастарымызбен кездесіп, елшілік тарапынан атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырды. Түркияда ұлы дала тағамдары күндері басталды. Анкара төрінде ұйымдастырылған шарада дастарханның сәнін келтіретін ұлттық тағамдармен қатар халқымыздың ұмыт болған ас мәзірлері де таныстырылды. Толығырақ арнамыздың тілшісі Мерверт Қанағат тарқатсын. Нұрсұлтан қаласының аспаздары Анкараға арнайы келіп, қазақтың ұлттық ас мәзірлерін дайындады. Қазіргі уақытта Түркияда барлық түркі тілдес елдердің асханаларын кездестіруге болады. Алайда асылған ет, быламық, ысталған және сұр еттерді көре алмайсыз. Бірінші рет ұлы дала тағамдарының фестивалін өткізіп жатырмыз. Өзімізден 120 килограмм жылқы етін әкелдік, ысталған, ысталмаған. Содан кейін 30 литр қымыз бен шұбат әкелдік. Тағы да басқа тағамдарымыз бар. Асқанасы өте бай түрік жұртын тамақпен таңғалдыру оңай емес. Себебі Еуропа мен Азия құрлығы ортасында орналасқан мемлекет нағыз мәдениеттің ошағы деуге болады. Сондықтан бұл елдің ас мәзірінде барлық тағам түрлерін кездестіруге болады. Дегенмен, мұндағы көпшілік бұл жолы жылқы етінен жасалған тағамдардың дәмін алғаш татып отыр. Güzel, lezzetli, değişik. Біздің түбіміз бір, тарихымыз бен тіліміз ортақ, алайда ас мәзірлеріміз өзгеше екен. Себебі біз сиыр мен қой етін қолданамыз. Жылқы етінің дәмін бірінші татып отырмын, қатты ұнады. Бұған дейін жылқы етін жегендердің иммунитетінің мықты болатынын естігенмін. Денсаулық саласының қызметкері ретінде мен үшін бұл өте маңызды. Қымыз бен шұбат іштім. Мұндай органикалық тағамдарды бізде ауылдық жерлерде дайындайды. Өзім олардың дәмін айранға ұқсаттым. Қазақстанның ұлттық тағамы асылған ет жедім. Маған ұнағаны, еттері майлы болып көрінгенімен асқазанға ауыр тимейді екен. Осындай шаралар жиі жүзеге асса, ата жұрттан жеткен тағамның дәмін татуға мүмкіндік туар еді. Сондай-ақ шара барысында халқымыздың табақ тарту рәсімі жасалып, келгендерге қонақ кәде жасалды. Анкарада құрылған ота өнер тобының арнайы сахналық қойылымы ұйымдастырылды. Мерверт Қанағат, Хабар 24, Түркия, Анкарадан. Елорда құтқарушылары қардың еруіне байланысты су қоймаларындағы мұздың үстіне шықпауға кеңес береді. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында арнайы рейдтік іс-шаралар өткізуде. Құтқарушылардың айтуынша, кеше кешке жолды қысқарту ойымен 62 жастағы ер азамат мұз үстімен жүріп, Есіл өзеніне құлап кеткен. Абырой болғанда мамандар оқиға орнына дереу жетіп, зардап шеккен азаматқа алғашқы көмек көрсеткен. Жалпы бүгінде 60-қа жуық рейд жұмыстары жүргізіліп, 1000-ға тарта жаднамалар мен кітапшалар таратылды. Сонымен қатар аса қауіпті аймақтарда тыйым салу белгілері орнатылды. Бүгінгі күні мұздың кейбір жерлері 20-25 сантиметр құралды. Сол себептен мұздың үстіне шығуға, азаматтарға және де балық аулаушыларға тыйым салынып отыр. 40-шы тармақ бойынша, 34-ші бұйрық бойынша біздің республикамызда су қоймасының үстіне қыстық және осы көктемгі кезінде мұзға шығу тек қана құтқару жилеттермен ғана болу керек. Егер ол жилеттер болмаса, сол азаматқа әкімшілік жауапкершілікке тарту бойынша баптар қолданады. Биылғы жылыту маусымында Түркістан облысында 16 газдан улану оқиғасы тіркеліп, 23 адам қаза тапқан. Профилактикалық түсіндіру жұмыстарын күшейткеніне қарамастан тұрғындардың үй жағдайындағы қауіпсіздікке салғырт қарауының соңы осындай оқыс оқиғаларға ұласып жатыр дейді облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысы Нұрғали Жүнісов. Оның айтуынша, әр аудандағы жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жұмыс штабтары құрылған. Ондағы жұмыс тобы әр сенбі, жексенбі сайын полиция, азаматтық қорғау қызметкерлері және газбен жарыққа жауапты мекеме өкілдерімен бірге 50 мыңға жуық үйді аралап, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Келеңсіз жағдайлардың алдын алу мақсатында Созақ ауданында 150 дана газ дабыл қаққыш құрылғысы орнатылған. Бәйдібек ауданында да жалғасуда. Алдағы уақытта облыстағы барлық аудан қалаларда осындай құрылғылармен қамту жұмыстары жүргізіледі. 16 наурыздан бастап Көксарай су реттегіші 2 миллиард 200 миллион су жинап, қазіргі таңда Шардарадан төмен түскен су транзиттік режимде өткізіліп жатыр. Көксарай су реттегішінен ары қарай Дариян бойымен Қызылорда облысына жіберіліп жатыр. Ал өзендерге келетін болсақ, облыс аумағында орналасқан өзендердің 5%-ға толтырылған. Егерде мүмкін болатын тасқын су келетін жағдайда келген суды қабылдауға толығымен дайынбыз. Шымкенттіктер тегін дәріні енді емхананың өзінен алатын болды. Бұл үшін қаладағы 13 мемлекеттік емхана ішінен дәріхана ашылды. Халыққа әлеуметтік қызмет көрсететін дәріханалар қызметіне диспансерлік есепте тұратын азаматтар жүгінетін болады. Сондай-ақ медициналық ұйымдарда зертханалық сынамалардың нәтижесін енді смартфон арқылы көруге болады. Осы және өзге де медицинадағы жаңашылдықтар Нұрбек Байбосынның бейнематериалында. Дастан күлтеніп, бір жылдан бері қан қысыммен нөмір 7-ші емханада есепте тұр. Сондықтан да оған тегін дәрі-дәрмек міндетті түрде беріледі. Шай сайын қажетті дәрісіне келетін ол, бұл жолы өзгешелік бар екендігін байқапты. Қызмет сапасы да жақсы дейді қала тұрғыны. Тегін дәрі тіркеуде тұрамыз. Енді қыздарымыз жақсыда бәрі адам жұмысы бар, оған керек мысалға. Уақытында өзі звондайды. Атаусында дәрі беріліп жатыр, дәрі келді. Келді міне, келді мені екі адам тұрған алдында. Екі адам тұрған. Мен үшінші болып алдым. Кезек жылда? Науқастар бұрындары қажетті препаратты СК фармация қандай жекеменшік дәріханалармен келісімшартқа отырса, сол жерден алатын. Қазір дәрі-дәрмектер тікелей емхана дәріханасына келеді. Мұның тиімділігі диспансерлік есепке тұрған азаматтар дәрігерлердің қабылдауында болып, емдік рецепті берілгеннен кейін бірден керегін алып кетеді дейді нөмірі 7-ші емхананың бас дәрігері Айман Оспанова. Дәрігердің қабылдауында болып, қолына жазған рецепті алады да біздің емхананың қабырғасынан шықпай, өзіміздің дәріханадан дәрілерді алып кетеді. Өзімізге де ыңғайлы қазір медицина қызметкерлерге. Өйткені біз күнделікті жұмыстан кейін қалдық дәрі-дәрмектерді есептеп, оны мониторинг жасап, біз WhatsApp арқылы дәрігерлерге жіберіп отырамыз. Дәл қазіргі таңда көбіне медициналық ұйымдарда жүрек ақауымен есепте тұратын пациенттер дәрілік заттарын тегін алуда. Тағы бір жаңалық, қаладағы емханалары дәрігерлердің жүктемесі азайыпты. Оған себеп 60-қа жуық жаңа учаскелік бекет ашылған. Сондай-ақ, Шымкентте смартфондық ақпараттық жүйеге күні бүгінге дейін 154.609 азамат тіркеліпті. Енді олар мобильдік қосымша арқылы зертханалық сынама, яғни лабораториялық анализдердің қорытындысын әп-сәтте біле алады. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсат, Нұрмахан Бекмұрат, Хабар 24 Шымкенттен. Алматы облысының Жамбыл ауданы биыл 500 тонна сиыр етін шетелге экспортқа шығаруды көздеп отыр. Жоспарды орындауда ірі шаруашылықтарға үміт артылған. Қазір ауданда 3000 басқа дейін ірі қара ұстап отырған 5 мал бордақылау алаңы жұмыс істеп тұр. Тақырыпты тілшіміз Ұлан Нарымбек жалғастырады. Кәсіпкер Асқар Райқұлы 2017 жылдан бастап ет өндірісімен айналысып келеді. Алғашында 1500 бас әрі қара бордақыласа, былтыр 3000 бас бұқаны ет көткізген. 18 жылы біз 262 тонна етті өзіміздің ішкі нарыққа тапсырдық. 50 тонна етті экспортқа Қырғызстанға өткіздік. Енді биыл 19 жыл енді жаңадан басталды. Біздің жоспарымыз бойынша енді 500 тоннаға дейін ет жалпы өткіземіз деп отырмыз. Оның 150 тоннасын экспортқа тапсырамыз деген жоспарымыз бар. Шаруашылық ата кәсіпті ғылыммен ұштастыру мақсатында шетелден кеңес шалдыртқан. Білікті маманның негізгі қағидасы ол бордақылау технологиясын болжытпай сақтау, және де малға қажетті микро-макро элементтердің барлығы тиянақты есептеліп беріледі. Соның арқасында кейбір бұқалар тәулігіне 2000 граммнан астам салмақ қосып келеді. Мал бордақылаудың тағы бір әдісі су 24 сағат бойы үзілмеу керек. Мысалға мына автомат суаттағы судың температурасы қысы жазы +5 градус болып тұрады. Жемшөп өзіңнен болмайынша жақсы табыс табу қиын. Сондықтан кәсіпкер биыл егіс алқабы мен шабындықты ұлғайтуды көздеп отыр. Ет өндірушілерге мемлекеттік субсидия да көп көмегін тигізіп келеді. Бұрын малдың басына беретін, енді былтырғы 18 жылдың қыркүйек айында жаңа ереже шықты. Сол ереже бойынша енді әр килограмм привеске беріледі. Мысалы, мен 250 килограммдық бұқаны 400 килограммға жеткізсем, 150 килограмм привеске маған әр килограммы 200 теңгеден субсидия беріледі. Жамбыл ауданы мал өсіруге жайлы жер. Мұнда 90 мыңға жуық әрі қара және 700 мыңға жуық қой бар. Аудан мал саны бойынша Алматы облысында бірінші орында тұр. 2018 жылда біз енді әрі қарадан шетелге экспортқа ет өткізгеннен жоспар беріледі. Сол жоспар 130 тонна болған, Жамбыл ауданына берілген. Сол 130 тоннаның біз 185 тоннасын өткіздік. Планды асыра орындадық. Биылғы меже бұдан да биік. Аудандағы фермерлер жыл соңына дейін 500 тонна етті шетелге экспорттауы тиіс. Қазір ауданда ет өңдейтін заманауи комбинат салынып жатыр. Оның құрылысы аяқталса, экспортталатын еттің көлемі бұдан да артады дейді мамандар. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.